Ұшықты тез арада кетіру жолдары. Ұшық – жұқпалы жара. Ол түшкіргеннен, жөтелгеннен, сүйіскеннен, елін далабынан, орта ғыдыс қолданудан пайда болуы мүмкін. Демек, ұшықтың алдын алу үшін жеке бас гигиенасын сақтау керек. Әсіресе, суық кезде иммунитетіңізді нығайтса, ұшық шықпайды. Ал ұшық шыққанда қалай емдейміз? Бал. Ең тәтті де пайдалы емдік ас. Оны күнделікті бір ас қасықтан жесе, немесе шайға, жылы сүтке қосып ішсе, иммунитетті жақсартады. Ал ұшық шыққан жағдайда күніне бірнеше рет ерінге бал жағуға болады. Ұшық беті қабыршақтанатын болады. Сонда қабыршағын алып тастамай, өзі кеткенше күткен жөн. Бал ұшықты емдеуде ғана емес, ерінге маска жасауға да таптырмас нәрсе. Жан жабыл. Егер тәттіні жақсы көрмейтін, керісінше ашыға құмар адам болсаңыз, ұшықты емдеуге имбир көмектеседі. Оның тамырын майдалап турап, қара шайға қосып, арықтау мақсатында ішетінін білеміз. Ол артық салмақтан құтылумен бірге инфекцияларды жоюға да қабілетті. Тамырын турап, ерінің ұшық шыққан жеріне басса, тез нәтиже береді. Біраз ауыртып, жанға жағымсыздық береді. Есесіне ұшықтан тез арыласыз. Лимон. Лимон шырынын түрлі тағамға сеуіп, дәм қосамыз. Шемен, құрт ауруларына ем етеміз. Түрлі ауруларға сол арқылы қарсы тұрамыз. Ал ең қышқыл цитрустық жемістің өзін балмен бірге тұмау, суық тию ауруларын жазуға қолданамыз. Лимон жемісі мен шырын ғана емес, қабығы да аса пайдалы. Оның қабығын ұшық шыққан жерге басса ем болады. Күніне 1,5 сағат өткен сайын қайталау керек. Лимон сығындысын ерінге жағуға да болады. Ас содасы. Көптеген ауруға ем болатын тағы бір керемет нәрсе бұл ас содасы. Оның ең жақсы жері кез келген үйден табылады. Сатылу бағасы да қол жетімді. Ұшық шыққанда ас содасы мен судан қоспа жасап пайдалануға болады. 100-200 мл суды орташа отты сәл қайнатып, бір шай қасық сода қосып араластырамыз. Дайын болған қоспаға қағаз майлық не мақтам алып, ерні ауырған жеріне басамыз. Болмаса, кез келген ыңғайлы нәрсемен жақса да жарайды. Аздап ауыртады, бірақ ұшық тез кеткенін қаласаңыз, сәл шыдауға тура келеді. Тұз. Ұшықты емдеуге тұз да пайдалы. Оның салатқа арналған теңіз тұз секілді тым майда түрін таңдаймыз. Ерінді сәл ылғалдандырып алып, ұшық үстіне сеуіп қою керек. 15 минуттан соң жылы сумен шайып, ерінге арналған бальзам жағамыз.